Абылай хан драмалық дастанынан үзінді. Дүйсенбек Мирас. Ай-ай, сайын даламай, манаурап жатқан тау анау, жалбырап тұрған бел анау, мөлдіреп жатқан көл анау. Мына дүние албырай қапты, албырай қапты, мәңгірей қапты. Бәрібір ертең жау шабады, жау. Жүлгеден жидек тергізіп, жотаға малын өргізіп, жазыққа ауыл қондырып, жадырап жатқан ел анау, жарқырай шыққан жаз анау, жақсылығы молайғай, көңілден кірбің арылып, көкейден уайым жоғалғай. Атшы, мына дүние жамырай қапты, жамырай қапты. Бәрібір ертең жау шабады. Жас шықты дегенше, жау шапты десейші. Әне, айтпадым ба? Атсады, жоқсады, бірін-бірі қыртысады. Айқайлайды ай, маңырайды ай, үңірейді ай, еңірейді ай, ай. Ей, мынаусы несі? Жау болса бұның туы қайда? Ұзын құйрық шуы қайда? Найзалары қайда шошаңдаған? Дулығалары қайда қоқаңдаған? Сардарлары қайда, ей, саңқылдаған? Қылыштары қайда салаңдаған? Әлде бұлар қалмақтар қашып келе жатқан? Қазақтар неге қосып келе жатқан? Астағфиралла, астағфиралла. Тәубе, тәубе. Қызылды жасыл киініп алған. Қызы бір бөлек, ұлы бір бөлек, шоғыр-шоғыр жиылып алған. Жорға мінгендер көп, тайпалта басады. Әр жер әр жерге тоқтап, аялдап барады. Мынау тойға бара жатқан думаншыл қауым ғой. Субханалла, субханалла. Түркістанда Қожа Ахмет, Бұхарада Бахуадин братья. Бұл қазақты жыңғырған ба? Елдері жолдан босамай жатып, тойлары несі? Бес қаруын белден шешіп, ойда жоқта мол сыйып, ойда жоқта қорды. Ей, мынау Атқай қарауылға не көрінген? Атқай қарауыл демекші, беренбесе жасағанның жақсылығы көп екен. Тегін емес бұл жиын. Бәлдеу, бәлдеу, пәтуасыз дүние. Салып аяғы оқиға, шынар емес әлесте. Той боп жатса топқа кірмей болмайды. Қуанышқа құтты болсын айтайын. Ой, ой, ой. Бүлкетпейді оңға бағым, жырпылдап тұр солға бағым. Көңіліме күдік кірді, не қылған шар, сонау бір шар. Жау келе жатыр, жау! Кезіме тағы береке, бүлінді ме береке, тағы да түнеп түсті ме? Ей, кәдуілге әулие, алды-алды қарсаң, қарсы келген дұшпанды табанға таптап жанышты. Шуылдаған көп қазақ, сенбей дала баспайла, мен бұрамын шамынға, сыртында тұрмын шырпынып, омыртқамды опырып, жамбасымды жапырып, тоң қайтқалы кеп тұрмын. Қырып бүгіп тізеңді, тоң қайтқалы кеп тұрмын. Бітті, бітті сайраның, шықты, шықты ойраның. Қане қылмақ қайраның. Ойбай-ай, ойпырмай, жер қылды-ау, көр қылды-ау, ей қазақ, көппен бұны ойла. О, Бір қорлық, бір күн тума, бір күн өлмек, не қылмыз тілейік. Әлі бұра, әлі жүрме күркілдеп, жер тәңірісі кіркілдеп, жөн болар еді білгенің, жер бетіндегі орысқа, ықпеттегі шүршітке, жағаласаң жоңғарға, жолыңды құлай аңғарға. Алсаң тілді алғаның, алмасаң міне, арқаның. Сатпасарыңды тамтамтып, жауғаштарыңды жалпайтып, сүйістарыңды еңкейтіп, бастарын қырқып алам да, алтын тақты қауышқанда, алдына барып саламын. Қайсың қазақ қалаулы? Жақтыға сөз етпейтін, жарықтық күмәй әулие, айталарыңыз болған не? Ей, ежелгі дүние, ертеден таныс қылығың, қосақтасып жүретін қызығың мен бүлігің. Бірдегі аяқ, бірде бас, бірдегі бас, бірде аяқ, көкіректегі у көзде жас. Көкседі ұшқан жиырма аяқ, Алашыранды қазағым, арқаранды төрем-ай, естідің жаудың мазағын, аруақ бұған көнем-ай. Жоқ, көнбейді әруақ. Алламен аттас алталаш, бар мені саған тайталас, ұсынғандай кеңестім, іздегенім табылай, түркілдердей бұл жоңғар, Құдаймен қашан теңестім? Сөйтіп қазақ елденді, елде кімсің елденді, кең далада кердеңдеп, зордың тор іргеңде, шеңгелін алып көргенде, келтіремін көктем отыңды, көрерміз сонда күшіңді. Доғарсам, доғар ол жалды, өзім түсем сайысқа, кесілді басын шертпі, артымдағы мол жоңғар. Қане, ортаға шығармайсың ба? Ей, ей! Мына түріңнен, өртекті, жона түріңнен ештеңе де қалмас. Қане, қазақ, қане! Қане, қазақ, қазақ, қане! Қане! Алақай, алақай! Барша қасаңыз, бақыра ұқсас, сейрей селдей, басына бөлдеу кетейін. Есімің кім болды, батырым? Әбілмәнсұр қойыпты есімімді, бал мен ұдан бұйырыпты несібемді. Құрсақтағы күнімде қорлық көріп, күдік күмән тербетті бесігімді. Таптым, міне іздеген дұшпанымды, елең етпей қысалған құшпағымды. Көк шыбынды көзіме емелеген, қынадай қысқам дұшпанымды. Атажұрт, ақ батамды берсең болды, жатар қалмай соңымнан есің болды. Елім деген ел болса не соңымнан, көк абылай жар болғай, көк абылай. Абылай, Абылай! Абылай? Абылай деді ме жас қоян? Абылай? Абылай қашан өлі келер? Е, өңбе, түспе, япырмай, бұл не жұмбақ? Іздегенім келді ме, Құдай қолдап. Сөзі түзу жан екен, жолын оңғар. Көкте тоба, жерде елі, көрде әруақ. Жасасын!